Баршаңызға сәлем! Эфирде Алина News ақпаратының жобасының үшінші маусымы. Біз сіздерге Алина Group компаниясының әр адамының, брендтің өміріндегі ең маңызды әрі қызықты оқиғаларын ұсынамыз. Алина Group 22-ші халықаралық пиар форумында бірден 4 марапатқа ие болды. Алина News шеберлер қаласы, корпоративтік газеті және Инстаграм желісіндегі Алина Group Career парақшасы өз номинациялары бойынша үздік деп танылды. Ал Майя Леонова еліміздегі пиар саласының дамуына қосқан үлесі үшін арнайы марапатпен марапатталды. Компания шеңберінен тыс жерлерде де жоғары бағаланған жетістіктерімен бүкіл команданы құттықтаймыз. Алина Group жобалары жыл сайын беделді байқаулар мен марапаттарға қатысады. Биыл біз халықаралық пиар форумында төрт санат бойынша марапаттарға ие болдық. Бұл марапаттар біздің командамыздың ерекше кәсібилігін көрсетеді. 14 маусым күні Алина Группта Профиленд 2026 өтті. Іс-шара алты қалада ұйымдастырылып, оған 400-ге жуық жас алиналық компания қызметімен танысты. Ойындарға, шеберлік сабақтарға және экскурсияларға қатысты. Балалар ойын барысында профиктер жинап, оларды сыйлықтарға айырбастады. Мереке бүлдіршіндерге жарқын эмоциялар мен ұмытылмас әсер сыйлады. The familiarization tour for colleges from Nippon Paint, Nipsea, Inbitech has arrived in Kazakhstan. During the week, guests visit Alina Group's production facilities in six cities across the country. The special highlights of the tour was the first visit to quarries, where the journey of the all products begins, from raw materials extraction to the finished product. 11 маусымда Қарағандыда өткен World Skills Қазақстан халықаралық кәсіби шеберлік чемпионатында Алина Group демеуші ретінде қолдау көрсетті. Байқау барысында жас мамандар өз дағдылары мен кәсіби біліктіліктерін паш етті. Ал компания қатысушыларды қажет құрылыс материалдарымен қамтамасыз етіп, сонымен қатар Алина Group өкілі тәуелсіз сарапшы ретінде төрелік етті. Алина Group World Skills қозғалысын 4 жылдан астам уақыт бойы қолдап, кәсіби білім беру мен жас мамандардың дамуына өз үлесін қосып келеді. Бізбен бірге болыңыздар, Алина Ньюстың жақсы жаңалықтарымен әрдайым хабардар болып отырыңыздар.